Ал осы уақытта Астананың іргесіндегі талапкер ауылының тұрғындары екі күннен бері бөгет басында түнеп жүр. Өйткен Астана мен Атбасар арасын жалғайтын таш жолдың қапталына жиналған қарсуы қазір кішігірім көлдей болған. Ұзындығы бірнеше ал ені қазір бір шақырымнан асып кеткен судың деңгейі біртінде 20 сантиметрге көтерілді. Сенбі күні су ауылдың біраз үйлерін басып қалып, жұртта өреге салған. Бүгінгі жауын-шашын жағдайды тіптен ушықтыра түскен талапкер ауылының 50 тұрғын арнайы дайындалған эвакуация орнына жеткізілді. Алайда арнайы жабдықталып деген орында бірнеше сағат бүрсеңдеген олар кейін туған туыстың үйін жағалауды жөн көрді. Ал апат орнында жүрген құтқарушылар таш жолдың астындағы құбырды аздап ашуды жөн санапты. Өйткені лай су таш жолдың өзіне сыза түсірген. Бөгет басына жиналғандардың айтуынша, жол астынан су өткізетін құбыр ашса, су ауылды басып қалғалы тұр. Ашпаса, жолды шайып кетуі мүмкін. Сол себепті төтенше жағдайлар мамандары арнайы арық қазып жатыр, бірақ оған су бой берер емес. Мына қазір ашылса, бұны ашамыз деп отыр. Ашылса, вообще талап бер суға кетеді. Кеше су деген, мына 10 есе, мына жол үстінде тұрмын, 10 есе артық мына осыдан. Кешегі бірінші аққан су емес ол. Соның өзінде деген осындай биіктікте 10 минутта үйден шығып үлгере алмадық, қатау. Есіктің алдында боди бойламай кетті, тізеден асып кетті.